Бүгін бүкіл әлем Хиросимадағы бомбалау құрбандарын еске алып жатыр. Осыдан тура 70 жыл бұрын, тамыздың 6-сында америкалық ұшақ осы қалаға адамзат тарихында алғашқы атом бомбасын тастап, 140 мың адам мерт болды. Ал үш күннен кейін Нагасаки қаласы да дәл осындай қасіретті бастан кешірген. Таңғы сағат 8:15-те Жапонияда үнсіздік минутасы жарияланды. 1945 жылы дәл осы уақытта Хиросимада уран бомбасы жарылған. Қаланың бейбітшілік саябағында ұйымдастырылған рәсімге ондаған мың адам жиналды. Олардың арасында Жапон үкіметі мен шетелдік қонақтар бар. Шара барысында Жапония премьер-министрі Синдзо Абе жиналғандардың алдында сөз сөйлеп, Хиросимадағы бомбалаудың зардабын еске алып, ядролық қарусыздандыруды алға тарту керек екенін ескертті.